Қадырлы көрермен, біздің жаңалығымыз әрмен қарай брифингпен жалғасады. Сөз кезегін әріптестерімізге береміз. Маржан, қалыңыз қалай? Қайырлы күн, құрметті көрермен және әріптестер. Қазақстан Республикасы Президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің арнайы көшпелі баспасөз мәслихаттар тізбегін ары қарай жалғастырамыз. Бүгін Ұлытау облысы Жезқазған қаласы өңірлік коммуникация қызметінің ақпараттық алаңынан тікелей эфирге шығып тұрмыз. Бастамас бұрын кішігірім ақпарат. Ұлытау облысы Қазақстанның орталық бөлігінде 2022 жылғы 8 маусымында құрылды. Жер көлемі жағынан республикада 5 орында. Ұлытау облысының аумағы 3 қала мен 2 ауданды қамтиды. Облыс экономикасының негізін өндіріс құрайды. Жезқазған Қазақстанның ірі түсті металлургия орталығы. Сонымен қатар облыстың 2026 жылға дейінгі кешенді даму жоспарында ауыл шаруашылығына басымдық беріліп отыр. Ауыл шаруашылығымен бөлек өңірдің туристік әлеуеті де жоғары. 2021 жылдың 1990-ында үкіметтің қаулысымен Ұлытау ұлттық табиғи паркі құрылды. Бүгінде өңірдің киелі жерлеріне апаратын Жошы хан, Алаша хан, Домбауыл, Хан ордасы, Әулетау және тағы басқа 5 туристік бағыт жұмыс істейді. Енді толығырақ ақпарат алу үшін сөз кезегін Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлына берсек. Берік Әбдіғалиұлы, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде, мархабат. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдары, өкілдері, әріптестер, бүгін баршаңызды көруге қуаныштымын. Өздеріңізге мәлім, енді облысымыздың құрылғанына жақында бір жыл толды. Осы уақытта енді бір ауыз толтырып мақтанатындай нәтиже өкінішке орай әлі жеткен жоқ. Біз дегенмен де экономикалық көрсеткіштерге келсек, біреуден алда, біреуден артта демекші, әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы бойынша осы өткен 5 айда біз 20 өңірдің ішінде 7-ші орындалады. Жалпы таблицада бәрі көрсетілген, әрбір бағыт бойынша, әрбір сала бойынша қай жерде қандай жетістігіміз және қандай кемшіліктеріміз бар. Жалпы экономика 60%-ға өсті, өңірлік өнім 1,4 есе ұлғайып, 1,7 триллион теңгені құрады. Облысымызда қалыптасқан ахуалға келсек, біздің бірқатар ерекшеліктеріміз бар. Жаңа Маржан өзі айтып кеткендей, соған мен нақтылап тағы да бір тоқталып кетем, өйткені ол біздің дамуымыздың бір көрсеткішіне қатты ықпал етеді. Ол жаңа айтқандай, облысымыздың аумағы 118 миллион шаршы километр құрайды. Бұл елімізде бойынша 5-ші орындамыз. Жеріміз үлкен, сондықтан бізде өте үлкен өзекті мәселелер, ол жол мәселесі, ол туралы тоқталып кетем. Екінші ерекшелігіміз, жаңа басқа облыстарға қарағанда, әрине бізде ол 2 аудан және 3 қаладан ғана тұрады. Әрбір өңірдің өзінің даму бағдарламасы қабылданған, бюджеттері қазір іске асыруда. Үшінші ерекшелігіміз және осыған да байланысты, бұл халықтың саны осы өткен бір жылда, енді жалпы статистикалық көрсеткіш бойынша біз 700 адамға ғана арттық. Бүгінгі күні 221,7 мың адам құрайды. Жалпы бізде бұрын көшу үрдісі үлкен тұғын, былтырдың алдыңғы жылы 5 мыңнан астам, былтырлары 2 мыңнан астам халық Жезқазған өңірінен көшуде. Сондықтан қазір облыс ашылған бері ол көштің, оған қоса көшіп келіп жатқандардың, соның ішінде мемлекет қызметкерлерінің саны ұлғайып жатыр. Енді халықтың біздің орташа жасы республикалық статистика бойынша 32 болса, бізде енді 34 жас болып келеді орталық жас. Жастардың азаюында бір көрсеткіші. Жезқазған қаласының осыған байланысты осы облыс мәртебесін алғаннан бері үй бағасының бірнеше өскенін айта кету керек. Бұрын бір шаршы метр 290 мың теңгеден 365 мың теңгеге дейін өсіп кетті, бұл сатып алу мысалға. Жалпы алу құны Астана мен Алматы қалаларының деңгейіне жетті. Мысалы, былтыр жылдың басында 2 бөлмелі пәтерді жалға алу айына орта есеппен 100-120 мың теңге болса, бүгінгі күні біз 2 есе асып 200-250 мың теңге пәтерлерді алу. Бұл да бізде жалпы бағаның өсіп кетуіне әкелді. Сондықтан тұрғын үй мәселесі бізде басым бағыт болып есептеледі. Шамамен осы алдағы жылы уже басталып жатқаны, біз 3 мың пәтерді құрайтын облыста жалпы 6 арендалық және 4 кредиттік 17 коммерциялық үйлер
салыну басталды. 224 турган әлеуметтік топтар үшін 998 миллион теңгеге 100-ден астам пәтер сатып алынады. Кезекте бізде облыс бойынша 7000 азамат тұр. Сонымен қатар біз арнайы ұлытау жастары бағдарламасын қабылдадық. Бұл отбасы банкмен бірге осы 40-тан астам жастары тұрғын үймен қамтамасыз етіледі. Ол облыстық бюджетін жыл сайын 500 миллион бөлеміз. Бұл жеңілдетілген кредиттер аясында. Негізі төртінші ерекшелікке келсек, біздің бюджетті өте бір басқаларға қарағанда салыстырмалы ең төмен болып келеді. Ұлытау облысының бюджеті небәрі 128 миллиард, деп облыстың бюджеті өңірлерді санамағанда, мәселен бұл Қарағанды облысымен салыстырғанда 4 есе аз. Осыған байланысты өңірде қордаланған проблемалардың көптігіне байланысты біз былтыр осы облыстың дамуына байланысты 2026 жылға дейінгі кешенді жоспарды қабылдадық. Жоспар аясында 1,4 триллион теңге көлемді әртүрлі көзден инвестициялар тартылуы жоспарда тұр. Бүгінгі таңда кешенді жоспар бойынша 85 миллиард теңгеден астам қаржы салынды. Жалпы 5 миллиард теңге болатын 6 жоба іске қосылып, 430 жаңа жұмыс орны құрылды. Бесінші ерекшелік, біздің бюджеттің кірісі 70% Қазақмыс корпорациясына тиесілі. Өндірістің көлемін 75% Қазақмыс корпорациясына. Өздеріңіз көріп отырғандай, бүкіл өңірдің экономиканың негізі осы Қазақмыс корпорациясына тәуелді. Бұл моно облыс деп те айтуға болады. Жалпы егерде осыған байланысты біз осы кешенді жоспарда негізгі біздің басым бағыт тағы ол экономиканың өңірдің әртараптандыру. Осыған байланысты 26 жылға дейін жалпы сомасы шамамен 140 миллиард теңгеге тұратын 14 инвестициялық жобадан тұратын пул қалыптастырды. Бұл инвесторлардың жұмыстарын бастап жатыр, бірақ бұның өзі де бұл мәселені әртараптандыруға шеше қоймайды. Осыған байланысты біз қазір мұнай өндіру зауытының жобасының Сити компаниясымен Қытайдың келісімде жүргізіп жатырмыз. Бірақ өкінішке орай қазір энергетика министрінің шешімімен бұл мәселе, яғни мұнайдың жетіспеуі туралы бізге хабарлады. Инвестор мен осы энергетика министрінің арасында қазір келісулер жүріп жатыр. Сонымен қоса біз энергетика министрлігіне білесіздер, Құмкөл жері мұнай қырзорда біздің облыстан арендаға берілген. 25 жылы оның уақыты бітеді. Бірақ сол шекара біздің территориямызда мұнай құбырларының бұрынғы зерттеген жерлері табылып, мұнайдың қазір сол жерде разведка барлау жұмыстары жүргізіп, бізде өз өңірімізде мұнай өндірісін бастаймыз деген жоспарымыз бар. Энергетика министрлігімен келісілді. Қазір тиісті органдармен, геологиялық мекемелермен осы биыл жұмыстар басталады. Оны тағы да зерттеу, сосын аукционға қою. Жеңімпаз болса, осы мұнай өйткені бетіне шығып жатыр. Ол туралы бізде деректер бар. Жалпы енді алтыншы ерекшелікке келсек, бізде өздеріңіз білесіздер, 19 әлеуметтік маңызы бар азықтың тауарларының ішінен бізде облыста тек қана 3 түрін ғана өндіреді. Бұл нан және ұн, ет. Қалған 16 позиция бойынша сырттан әкеледі. Басқа облыстардан, шетелден. Осыған байланысты өнімнің жекелеген түрлерін бағаның өсуінде бір себебін осы да болып келеді. Осыған байланысты бізде қазір жалпы ауыл шаруашылық бағдарламасын дамыту жұмыстары жүріп жатыр. Бізде енді экономикасының негізгі көрсеткіші ет өндіру. Бізде бүгінгі күні мысалға қарамал басы 4,18-ге өкінішке орай азайып жатыр. Мысалы 222 мыңнан қазір 211 мыңға ірі қара сиырдың басы азайып жатыр. Бірақ жылқының саны көбейіп жатыр. 12%-ға бізде өсті. 197 мыңнан 220 мыңға дейін саны өсіп жатыр. Халықтың көпшілігі бір жағынан жұмыс күшінің жетіспеуінде қойды бағуда, сиырды бағуда, көбінесе жылқыға
ауысып жатыр. Сондықтан біз қазір көптеген мынау беріп жатқан несиелер, кредиттерді біз осы ірі қара қой басын көбейтуге және өңдеу ет комбинаттарының басқа өнімдерін шығаруға бөліп жатырмыз. Бізде енді өңірімізде жаңа тұрақтандыру қоры бағанысын қалыптасқан, ол үшін арнайы үкіметтен 1 миллиардқа жуық қаражат бөлінді. 994 тонна өнімді көлемді тауарлар интервенция жүргізілді. Өткенде сауда министрлігінің мамандары келіп бізде біраз осы әлеуметтік кәсіптік корпорациясының қателіктерін көрсетті. Ол енді бір жағынан тәжірибенің жетіспеуіне байланысты. Бүгінгі күні кемшіліктер сол анықталған кемшіліктерді түзеуде жұмыстар жүріп жатыр. Сонымен қатар бізде негізгі ауыл шаруашылығының дамуында бұл егінге де бақыт беріп жатырмыз. Бізде енді өкінішке қарай көп емес, 31 мың гектар ғана. Оған 62 ауыл шаруашылық техника жұмылдырылған. Биыл бірінші рет көктемгі дайындық жұмыстарына 50 миллионнан астам несие берілді. Жалпы осы бізде өңірде осы шөп дайындауға байланысты 500 миллион арнайы субсидия бөлініп жатыр. Бұл былтыр 250 болатын, оған биылда міне қуаншылық болуы мүмкін деген болжаулар бар. Осыған байланысты біз осы шілдеден бастап фермерлерге 500 миллион жаңағы субсидия беріледі. Ауыл аманаты жоспарында біз биыл басталды. 2,5%-дық 573 миллионды микрокредит қазір жобалар іске асып жатыр. Сонымен қоса үкіметтің қолдауымен қазір қосымша 1,8 миллиард теңгеге құрайтын инвестициялық жобалардың дайындап қойдық. Оларды ауыл шаруашылығымен және бәйтерек қорымен қарастырып қаржыландыру көзделуде. Ары қарай осы ауыл аманатын кеңейтуде тағы да қосымша бізде бір бүтін жаңағы айтып кеттім, жалпы 3 миллиард 200 қаржы бөлетін болынады. Сонымен қатар 250 теңгені құрайтын 1000 гектарға пайдаланатын жерлердің қазір 86 мың жері қайтарылды. Және сонымен қатар 163 мың гектар жерге қайтарылу, жерді тиімді қолдануға. Жетіншілікшілік біздің облыста бүгінгі дейін перинаталдық орталық жоқ, облыстық аурухана жоқ. Осыған байланысты бізде бүгінгі күні өкінішке қарай статистикада кері статистиканың көрсеткіштері бар. Ана өлімі бір жағдай тіркелді, нәресте өлімі өкінішке қарай өсіп кетті. Бұл республикалық көрсеткіштен жоғары. Осыған байланысты біз қазір үкіметтің қолдауымен арнайы перинаталдық орталық ашу шешімі қабылданды. Қазір тиісті жобалық құжаттар дайындалып жатыр. Онкологиялық науқастардың саны да өкінішке қарай бізде 2,16 есеге асты, республика бойынша 2 есе үлкен. Ал бізде онкологиялық диспансерліктер жоқ, сондықтан қазір көп салалы ауруханада біз арнайы онкологиялық диспансердің ғимарат бөлімін жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы облысымыз бойынша біз қазір 6 Беркабылғалиұлы, кешірім сұраймын. Әріптестер, біз тікелей эфирде жұмыс істеп отырмыз, тұрмыз. Микрофондарыңызды өшірсеңіздер. Сұрақ жауап бөліміне бірер минуттан соң көшеміз. 9 фельдшер акушер пункттер құрылысы аяқталды және 9-ы биыл басталады. Жалпы 18 ауылдық денсаулық пункттерімен қамтамасыз етеміз және Ұлытау ауданында көптен бері халықтың сұрауы бойынша аудандық аурухана құрылысы басталады. Сонымен қатар біздің облыстың тағы бір ерекшелігі, бізде мемлекеттік жоғары оқу орны жоқ, тек жекеменшік университет бар. Осыған байланысты қазір канадалық жоғары оқу орындарымен серіктестікте университет ашу жоспары жүріп жатыр, қос диплом беру шартымен. Бұл қазір жоғары білім министрлігімен келіссөздер жүріп жатыр. Құдай қаласа күзде ресми тіркелу керек, содан кейін ендігі жылы студенттер алатын андай жұмыстар жасаймыз. Сегізінші біз негізгі ерекшелік, бұл Қазақстанның орталығында тұрса да, бірақ транспорттық тұйықтығы. Бүгінгі күні Қызылорда Жезқазған жолы елдің көкейінде көтерілген көп мемлекет басшысының тапсырмасы. Осы инфрақұрылық министрліктің берген ақпараты бойынша қазір шілде айында конкурстар қайта жарияланады, сөйтіп күзде дайындық жұмыстары
жүргүзүлүп жоспарда тур. Эндиги жылы негизги жумуш эндиги жылы басталады деп жоспарда тур. Улутал аркалык бакты боюнча бизде быйыл 20 километр жумуш жөндөө жумуштары басталды жана Жезказан Караганды жолу боюнча азыр 30 километр биздин жана территорияда жумуш басталуу жоспарда тур. Сонун катар биз 7,5 миллиард теңгеге 48 республикалык жана 35 облыстык маңызы бар автожол жөндөөдө көзделүүдө жана 137 километр калаачылык жана кеңчилик жолдор жөндөөлүү жоспарда тур. 9 жетекчилигибиз бизде соңку 25 жылда Жезказан каласында өкүнүчкө карай бирде бир бирок әлеуметтик нысандын курулушу болгон, ал биздин мектеп. Онда кезинде 21 жылы мемлекет башчы келип ашып кетти. Өкүнүчкө карай Караганды облусунда кезинде башка да әлеуметтик нысандар согулмаган. Осы мектептин өзүн толук аяктабай быйыл 200 орундук жатакана курулушу басталды. Жана сонун катар каламызда жайлы мектеп бағдарламасы боюнча 300 орундук мектеп курулушу жуурда басталады. Осыған қоса айтарым, бірақ 6 ірі әлеуметтік салалардың нысандар бізге біраз жылдан бері аяқталмай күйінде қалып отыр. Бүгінгі күні ол 2 балабақша Жезқазған Сәтбаев қаласында, спорттық кешен Жезқазғанда, Ұлытау ауданында, ол мектеп жергілікті станциясында, Сәтбаев қаласында оқушылар сарайлары, мына 6 үлкен нысан. Біз негізгі қаражатымыз осыларды халқына келтіру жұмысын аяқтауға көзделіп отыр. Сонымен қатар енді негізгі біздің үлкен проблемаларымыз да бар, оны да қоса айтып кету керек. Біздің бүгінгі күні сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету, үкіметтен қазір Айдос Үйтас су құбырын 70% тозған, осыны жөндеу жұмысына 4,2 миллиард қаражат бөлініп, қазір жұмыстар басталды. Және осы біздің осы суды тазалауда жаңа мембраналық технологияны пайдаланатын отырып, қазір 6 миллиардқа осы Жезқазғандағы қаласының шаруашылық ауыз су тазарту құрылыстары жүріп жатыр. Сонымен қатар қаламызда және жалпы өңірде 10 миллиардқа 79 километр су желілері салу және реконструкциялар көзделіп жатыр. Жылу беру бізде өзекті мәселе. Өткенде жылда бізде қыста маусым өте қиын өтті. Осыған байланысты қазір ТЭЦ біздің 78%-ға тозған, осыны жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Осыған байланысты біз үкіметке шығып, қазір Жезқазған қаласы мен Сәтбаевтың ортасына жаңа ТЭЦ құрылысының бойынша қытайлық City Construction компаниясымен келісім жұмыстары жүріп жатыр. Егер де бәрі дұрыс болса, біз жақында меморандумға қол қоямыз. Жаңа ТЭЦ 500 мегаваттық, ол екі қаламда жылу және тоқ барлық қажеттілігін шешеді. Өйткені қаланың дамуына бүгінгі күні ол дефицит, үлкен дефицит болып тұр жылу. Бүгінгі күні Жезқазған жылу электроорталығында 6 қазандық жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы 2,7 миллиард теңгеге тұратын қазір Жезқазған қаласында жылу желілері қайта жұмыстары жүріп жатыр. Сәтбаев қаласында да өңірлерде барлық 15 шақырым жылу желілері салынып жаңғыртылатын болады. Бүгінгі биыл енді Жезқазған қаласы бойынша біраз абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. 65 үйдің қасбетін күрделі жөндеу жұмыстары жоспарланған. Лифті жоқ үйлерге Қазақмыс корпорациясының қолдауымен лифтер қойылды. 32 заманауи аялдама, 26 балалар спорт алаңы, 28 балалар ойын салынады. Бізде енді тағы да бұрыннан бері басталған өте маңызды жұмыс, ол газбен қамтамасыз ету. Ол жалпы 2,7 миллиард теңге бөлінген. Осы биыл құдай қаласа 500-ге жуық абоненттер газ желісіне қосылу жоспарда тұр. Сонымен қатар Атасу және Кеңгір кенттерінде де осы газбен қамтамасыз желілері салу көзделіп отыр. Ең үлкен проблемалардың бірі экология проблемасы, оны мемлекет басшысының алдында да көтердік. Бүгінгі күні осы экологияның ахуалының күрделігін біз қазір зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Арнайы экосервис компаниясы қоршаған ортаны қазір толық зерттеп, қаншалықты табиғатты жаңағы апатты екенін есептеп шығу керек. Оған біз бюджеттен 440 миллион қаражат бөлдік. Және Қазақмыс корпорациясының мыс зауыты негізгі осы ауаны жалпы зиян келтіретін. Олар қышқыл цехын бастап, ендігі жылы аяқтау жоспарда тұр. Жалпы бізде тағы бір үлкен проблема, ол кадрлардың жетіспеуі. Ол туралы да
қосымша айтармын, бұл тек қана мына мемлекет қызметкерлеріміз, сонымен қатар денсаулық саласында 60-қа жуық дәрігер жетіспейді, 200-ге жуық мұғалімдер жетіспейді. Оның бәрін шешуге қазір бюджеттен өзіміз және республикалық көмегімен шешіп жатырмыз. Қысқаша осы ақпарат. Рахмет берген ақпаратыңызға, Құмырзан.